Дамир Қазиев, болашақ дәрігер, Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медицина университетінің екінші курс студенті. Жасы 20-да. Жалпы медицина мамандығында білім алатын ол спорттың белбеу күрес түрімен айналысады. 75 келі салмақта облыс чемпионы, оқу орнының мақтанышы. Универсиадада ойындарында өз салмағында алтын алуға үмітті. Қаладан ең мықты деген спортшылар келген. Барлығына сәттілік тілеймін. Универсиада үлкен жарыс. Бұл жарысқа біз оқу жаттығу жиындарын өтіп, екі апта бойы дайындалған болатынбыз. Және де осы жарысты жеңу үшін қолдан келген бәрін істеуге тырысамыз деп ойлаймын. Соңғы жарысым белбеу күресінің облыс чемпионаты болды, және ол жарыста бірінші орынды жеңіп алдым. Және де бұйырса, сол жарысты ұтып, Қазақстан кубогіне қатысамын. Және сол жақта жетістік көрсетемін деген үміттемін. Екі жылда бір рет өтетін универсиада ойындары биыл Алматы қаласында бастауын алды. Жарыс Ақтөбе жерінде 15 мамырға дейін жалғаспақ. Бадминтон, баскетбол, еркін күрес, грек-рим күресі, бильярд, бокс, волейбол, гандбол, дзюдо, каратэ-до, қазақ күресі, кикбоксинг, жеңіл атлетика, жүзу секілді спорт түрлерін 9000-ға жуық жас өзара сайысады. Ақтөбе облысы бойынша спорттың 18 түрінен өтеді. Біздің осы Батыс Қазақстан медицина университетінде спорттың 6 түрінен болады. Баскетболдан болады, волейболдан болады, гандбол болады, еркін күрес болады. Қазақстанның студенттері арасында тек Қазақстанның жоғары оқу орындары қатысады, соның арасында болады. Универсиаданың ашылу салтанатында спортшылармен қатар университет ұжымдары, облыстық білім басқармасының, ғылыми тәжірибелік дене шынықтыру орталығының қызметкерлері және аймақтағы спорт мектептерінің басшылары қатысты. Ашылу рәсімінен кейін тартысқа толы спорттық сайыстар басталып кетті. Жарыстың алғашқы екі күнінде республикадағы 14 жоғары оқу орындарының сенімін арқалап келген командалары белбеу күресінен 8 салмақ дәрежесі бойынша бүкіләлемдік универсиадаға берілетін жолдаманы сарапқа салатын болады. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік.